Мемлекеттік бағдарламамен берілген пәтерлер жарамсыз болып шықты. Наурыз айында Астана қаласында тұратын әлеуметтік осал топтармен жұмысы бар жастарға сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтерлер берілген тұғын. Жаңа үйдің кілтін алғандар ішіне кіргенде шошып кеткен. Құжатта қатырып қойған нысандар шын мәнінде адам тұрғысыз екен. Қабырғасы шытынап, құрылысы толық бітпеген пәтерлерді тұрғындарға Астана қаласы әкімдігі табыстаған. Сатып алу құқығынсыз 5 жыл тұратын жаңа баспанаға ие болдық деп қуанғандардың қуанышы көпке созылмаған. Аты жаңа болғанымен заты ескі пәтерлерде дәл қазір тұру мүмкін емес дейді тұрғындар. Радиатор отопление дейді ғой, ешқандай бөлмеде жоқ. Мына жақта міне кран болу керек. Не тоқтуда кран жоқ. Плита болу керек, ол жоқ. Бұл жерде де не кран жоқ, су жоқ. Мынаны енді ашып көрсетейін бе, көрсетпейін бе? Міне, түсіріп алыңыз енді, любом случае. Не болып жатқан? Түсіре салыңыз. Баспанаға зарығып жүріп әрең жеткен Тамара Конкалованың алып ұшқан көңілі су сепкендей басылған. Жаңа пәтердің сыйқын көргенде аңтарылып қалдым дейді. Ал кей тұрғындар қарыз алып өздері жөндеуді бастап кетіпті. Барар жер басар тау жоқ болғандықтан бұл қадамға амалсыз барғандарын айтады. Берген кезде бізге пәтерді көрсетпей берген, сіз қол қойыңыз, келісім шартқа сосын ғана барасыз деп айтқан. Бәрі күшті, бәрі әпәдемі, просто кіресіз тұрасыз деген бізге. Біз енді қуанып, қол қойып, мында келсек шок болдық. Примерно 1 миллиондай кетті ақша мында. Бір нәрсені кредитке алдым, бір нәрсені кімдерден алдым, туысқандардан алдым, соны ремонт істеттім. Мердігер компаниядағылардың сөзінше нысан 2021 жылдың 1990 айында пайдалануға беріліпті. Ал бір жылдан соң мұндағы бос пәтерлер Астананың тұрғын үй қорына өткен. Әкімдік биыл наурызда оларды сатып алу құқығынсыз үлестірген екен. Арадағы бір жарым жылда бос тұрған бірнеше пәтердің сантехникасы мен радиаторлары ұрланыпты. На сегодняшний день ТОГ «Жилдохруз» компаниясы за счет привлеченных спонсорских средств проводит восстановительные работы. Дефектный акт по квартире 92 подписан. Ключи переданы подрядчику для проведения ремонтных работ. На сегодняшний день ремонтные работы начаты. Отметим, что качество строительно-монтажных работ проверяется авторскими техническими надзорами. Қазынадан қыруар қаржы бөлінсе де жалға берілетін үйлердің неге сапасы салынатыны көпке жұмбақ. Олаз болғандай пәтер иелерінің айтуынша жаңа баспанаға орналаса салысымен коммуналдық шығындарды мойындарына іліп қойған екен. Мердігер енді уәдесінде тұрып пәтерлердің кем кетігін жөндейді деп сенеміз дейді тұрғындар. Әйтпесе алдағы қыстан қалай шығамыз деп қазырдан бастап алаңдаулы. Рамазан Палмағанбет, Айтжан Отызбаев, Еуразия бірінші арнасы.